Жүзімнің жаралуы. Ібіліс Нұхтың кемесіне мінген соң әркімді азғырып бүлік шығарып жүрді. Бірде ол қорапта жатқан жүзім ұрығын ұрлап алады. Нұх іздесе жүзімнің дәні орнында жоқ. Хайуандардан сұраса ешқайсысы көрмеген. Ол: «Ей Ібіліс, жүзімнің дәнегін алған сен бе?» деп сұрады. «Жоқ, оны қайтем, жүзімді торғай жеп отырған» деп өтірікті соғып жіберді. Барлық хайуан торғайға жабылды. Бейшара торғай шыр-шыр етіп жаны қалмай ақталды. Оны ешкім тыңдамады. Торғайдың жаны қалмай шырылдады деген сөз содан қалыпты. Нақақтан нақақ жалалы болғаны ызаланған торғай булығып жылап жіберді. Нұх оған сенді. У-шу басылды. Көз жасын көрген соң жануарлар да райынан қайтты. Нұх Ібіліске: «Ей малғұн, бір бәле келсе сенен ғана келеді. Дәнекті қайтар, әйтпесе жағдайың қиын болады» деді. Ібіліс: «Берем, бірақ шартым бар». «Айт шартыңды. Ертең жүзім қайта егілгенде маған 3 рет суғаруға рұқсат ет». «Жоқ десең жұтып қоямын» деп қорқытты. «Рұқсат» деді Нұх. Ібіліс ұрықты қайтарды. Су басылып жер құрғап жүзім егілетін күн туды. Нұх Ібілістің алдын орап жүзімді пейіштегі Ранж-Бәбіл және Сәл-Сәбіл өзендерінің суымен 2 рет суғарды. Кезек Ібіліске тигенде ол бірінші түлкінің кіші дәретіне, екінші иттің, үшіншіде шошқаның дәретіне өзінің дәретін қосып 3 рет суғарды. Нұх бірінші Сәл-Сәбіл бұлағымен суғарғасын жүзімге дәмді шырын бітті. Ранж-Бәбіл бұлағымен суғарғасын кепкен кезде мейізге айналды. Ібілістің қолы тигесін жүзім жемісі сәл ашыса мас қалатын шарапқа өзгерді. Шарапты ішкен кісі түлкіге ұқсап жәдігөйленеді екен. Көп ішсе итке ұқсап ырылдасып шайнаса бастайды. Есінен танып ішсе шошқа сияқты батпаққа аунап жата береді. Нұх пайғамбар жүзімді бірінші боп суғарғасын оның жемісі алдымен адал боп пісті. Шырыны ашыса арам суға айналды. Пейіштің суы тигесін жүзімге ерекше қасиет бітіп, егер кімнің үйінде мейіз болса, сол үйде періштелер жүреді деген сөз Нұх пайғамбардан қалған екен. Үкінің жаралуы. Топан су тартылып, таулардың төбесі көрінеді. Кеменің тоқтайтын шағы таяды. Сонда асқар таулар: «Нұх маған тоқтайды, адамзат ұрпағы менен қайта таралады» деп бір-бірімен таласа жөнелді. Сол кезде Тұран даласындағы Қазығұрт тауы сынықтық көрсетіп: «Бұл дәрежеге лайық емеспін, Тәңірім орынбасарын биік тауға тоқтатар» деді. Жаббар хаққа Қазығұрттың кішіпейіл мінезі ұнады. Сосын пайғамбарына бұйырып: «Әй Нұх, кемені Қазығұртқа қондыр, тіршілік сол жерден басталсын» деді. Нұх пайғамбар: «Қазығұрт тауы қайда?» деп сұрады. Тәңірісі сонда үкі деген құсты жаратты да: «Мына үкіні қасыңа ал, оның көзі өткір, түнде көреді. Қазығұртқа баратын жолды сол біледі» деді. Үкі Қазығұртқа жеткенше кеменің алдында жол көрсетіп ұшып отырды. Нұх Жидда тауын, сосын Арарат тауын айналып өтті. Кеменің желкені көрінгенде таулар балбырап балқып кетіпті. Сондықтан да олардың жақпарында кемеге ұқсас жартастар түзіліпті. Нұх Қазығұрт тауына аман-есен тоқтады. Кеме тоқтаған бетте пайғамбар кіші ұлы Жаппасқа: «Осы жерге қазық ұр» деп бұйырды. Сосын үкіге риза болып: «Орман тоғайдың иесі бол, шаңырағымның киесі бол» деп бата берді.
содан бастап үкіге айрықша киеді арды. Адамдар оны тіл көз тимесін деп баланың бесігіне, қыздың бөркіне тағатын болыпты. Асқар таулар қанша жалынса да үкі тоқтамай оларды айналып өтіпті. Сонда таулар үкіні қарғап, көзің көр болып көрмей қалсын депті. Үкі содан бастап көзі күндіз көрмей соқыр болып қалыпты деседі.